Баянның ондай емес екенін кім дәлелдеп береді екен? Мен дәлелдеп берем керек болса. Баяннан қалған заттар оның бәрі. Есірткі еще ода бар. Мен плюс өткендегі жігіттер дайындап қойдым мен. Есірткімен айналысып іштеген үшін. Ондайда заң бар ма, қарап қойыңдар. Ол ештеңе емес үшін, хан ештеңе емес оның қасында. Ол екеуінің іс әрекетін көрсеңдер, бүкіл қазақ бетте түкіретін басындар. Мен ерексемес Баян. Ерексіп өзімен бірге алып кетем. Соны шығарып, сосын барып өмірден кетем. Көздеріңізді ашып кететін болам сол кезде. Тыныш отырыңыздар осы. Тыныш отырсын ол әйел. Bir жерін қысып отырсын ол үшін қазақшасы. Ана қасындағы екеуі қысып отырсын. Менің отчетымды сұрайын деп өзі отчетсыз қалмасын. Керек емес, ол Максия шайға да сенудің қажеті жоқ, достар. Максия шайды бізді мазақ қылған жоқ па ол әйел? Мен ішпеймін. Ішпеймін мен ол шайды. Ішіңдер бірақ сендер. Не буду я пить деді ғой, бізге осылай айтты ғой ол әйел. Мазақ қылған жоқ па, қалқамау. Неужели сондай топасында? Даже ішем деген жоқ қой ол бізге. Керек емес деді. Жоқ деді. Іше беріңдер өздерің. Сосын ала көзім сендерге үй алып береді ғой. Давай бәрін ішіңдер. Бәрін ішіңіздер, быстро. Макси чай. Издевайт етіп атқан жоқ па ол бізді? Издевайт. Ол екі әйел аузын шапсын. Қазақшасы осы. Өтірік сүттен ақ судан таза болма. Ана жаңа есірткіні иіскеп алып, ойларыңызға келгенді жасап, еркектерді снимать етіп алып жатқандарыңызды бүкіл видеосы дайын тұр. Менің жынымды қыстып, тілімді қышытпаңыз. Ар ұяттан безгендіктен солай жасадыңдар сендер. Маған менің тілімді қышытпа сен. Сен ойнап жүр екенсің маған. Менің ойнайтын адам тапқан екенсің, Баян. Ала көзді бар. Мен саған көрсетем. Екі аяқты ит нағыз көрсетем мен саған. Халықты менің атыма айтып салғын деді, ода ар ұяттан безген. Көрсетем саған. Халық сұрап жатыр, мынандай сұрақ қойып жатыр. Динара Саджан мен емші Бағдыгүл ма, сол кісінің атын ұмытып қалып отырмын. Сол кісінің жағдайлары не болады, сот бола ма деп. Егер де заявление жазса, сот болады, неге болмайды. Бірақ былай айтайын сізге. Сол бәрі біткеннен кейін Динара Саджан 6 айдан кейін денсаулығынан соққы қалады. Денсаулығында проблема болады. Өйткені қасиет деген нәрсе ол адамды тастамайды. Алла қасиет берген екен адамға. Сол қасиеттен періштелер әрқашанда өзінің есін қорғайды. Сондықтан бұл жерде біріншіден Динара Саджан өзінің тексіздігін көрсетіп жатыр. Текті адам ондай төмендікке түспейді. Керемет болса, осы жерде бәріңіздің есіңізде, ерсай келіп, әйелдерді төмендетіп, ер адамдарымызға боғауыз сөз айтып, мен Айсұлу ханым соған қарсы шықтым. Қаншама негатив естідім. Сол Қытай елінен көшіп келген қазақтардан қаншама негатив естідім. Орыс қазақша сөйлемейді, өзіне не керек, ерсайдан ақшасы көп, бұл ешкім емес деген негативті мен естідім. Бірақ мен өзім тектілігімді көрсеттім. Мен де статья оскорбления мен ерсайды жауапқа тартар едім. Мен бөтен по-другому поступила. Мен Қытай елшісіне хат жазып, өзім жұмысымды жасадым. Түбінде не таптық біз? Менің сұрауым болды, ерсай елімізден кетсе екен деп. Ерсай елімізден кетті. Мені қолдаған өзіміздің қарапайым қазақтың келіндері, қарапайым әйелдер, халық қолдады. Бірақ мен өзім тектілігімді көрсеттім. Мен оған статьямен, оскорбление статьясына сотқа берген жоғым. Тентенімен тезек қабымен дейді ғой. Ол анау жаман тілден, жаман ауыздан жаман сөз шықты деп, онан мен жаман болып қалған жоқпын. Мен өзімнің тектілігімен қалдым. Ал ол елден шығып кетті. Сондықтан мың жерде де Динар өзі тектілі адам болса, жаман адаммен жамандыққа бармайыншы деп, өзін тегімен қалса онан жаман болып қалмайтын еді. Бірақ Динара жоқ. Мен Саджанмын, Динара Саджанмын, менде ақша бар деген сияқты өзін көрсетіп жатыр. Осы жерде емші заңнан соқ қалса, Динара Алладан соқ қалады 6 айдан кейін. Екеуіне де жамандық ойламайым. Бірақ айтқым келеді, мынау емші кісіге де
тілді байқау керек. Алла қасиет берген екен, сол қасиетті бағалау керек. Ал қасиет жаман сөздерді жақтыртпайды. Аузыңыздан жақсы сөз ғана шығатын болсын. Бата берем дейсіңіз. Бата берген адам қандай жаман сөзді айтуға болады? Мен жаман сөз айтуға қорқам екен. Сізге де соны қорыққаныңыз жаман сөз. Қорықпаңыздар менен. Күтіп тұр мен. Келім ал, үйдің адресін айтшы. Адрес айтқа күтіп тұрмын, ешқайда бармай. Адрес айтын үйдің. Бұл, маған келіңдер тез. Жібер маған медицинаны. Көзімді осы ойда алып кетіңдер мен. Естің менің жаным керек болса, дайымын мен бәріне. Екі қолымды көтеріп дайын тұрмын. Шақыр, адрес айтшы маған. Жазып ал адресті. Келіңдер мына жерге. Адрес айтшы осы үйдің. Күтіп отырайын мен. Күтіп отырамын да осы жерге келіңдер. Менің мазамды алмаңыздар өтініш. мен сіздерге қазақша айтпаймын. Міне алам десе бар, қаным да бар, бәрі бар, жаным да бар. Алыңдар мен жанымды. Дайымын дедім ғой сендерге. 100% дайымын. Ешкімнен қорықпаймын мен болды. Ұятсыздар нағыз. Ұяттан кеткен екен. Бұндай халқымның бұндай халге түседі деп ойламадым мен. Ешқашан ойламадым бұлай. Мына қатын құртты бәріңді түбіне жетеді бұл әрі. Қазақтың түбіне жетеді бұл. Қатынның жаманы түбіне жетеді. Оның дінге жармасу бәрі дұрыс болмай тұр ғой. От неден бұл әйелге мені босқа тиістірген жоқ. Құдайда безген әйелді осыны көрсетімді. Енді сен оңбайсың баян. 100% гарантия беремін саған. Үйдің адресін берші, жазып қояйық. Жазып берші үйдің адресін біреу. Келсін күтіп отырмын. Келіңдер. Келіңдер маған. Мен не күлетін жібересің маған, а? Мен сендерден ақша сұрадым ба? Құдайшылықтарыңды айтшыш. Мен айтсам сол тілім мен дінім үшін. Ана өздері мен айтқан нәрсенің бәрін бес саусақта біледі олар. Дыбыстарын шығарма. Мені бар ғой, Аллах тұр ғой міне. Мынадан келіп азғырушылар келіп тұр. Мынадан келіп тұр азғырушылар. Ертең әлақ олар саған көрсетеді. Маған тиіссең одан да тыныш отыр деп ымдамадым. Қойшиш. Ана намаз оқитындар келіп тұр. Қаптаған адам Жаңаөзеннен хабарласып тұр. Мен бірақ еліме бүлік істегім келген жоқ. Қанша раз айттым, кешел айттым. Мен өзім сот айналысып жатыр. Үш тарабын төлеймін дедім. Мен құдайшылым айттым. Мен адамы незаконный болғанын өзімен сендерге митингіге шақырдым ба? Мен айтсам осы қазақ тілі үшін деп айттым ғой. Кешірімді сұрап тұрып кеше айттым. Бірақ халықтан сұрайын дедім. Бұл әйелдің басын иемеймін бәрібір. Қазақша сөйлеген күні бірақ ием басымды дедім. Жоқ, маған келіп қайта бойымды ағызып, менің әне бір байыма тимейсіз, байым қорқақ ол жүрген. Жолама оған бәше. Жүре берсін, мен ол баяғыда үйге тастап кеттім оны әдейі. Отыра берсін ол солай. Мен өзім ұямды да көрсетпей жүрмін ғой міне. Сендерге керегі мен ғой, алшайшы мені, ал. Менің ұямды даже көрсетпеймін, қасқырдың ұясы дейді. Мен өзім жүрмін ғой міне, бүгін Ақтау, кел Астана, ерте. Любой жерде дайын тұрмын ғой мен, дайын тұрмын. Керек болсам алшайшы, басымды алшайшы. Не күзетіп тұр мені, ешкімді алшайшы, келшейші. Кел менің қасыма, күштісіңдер ғой, ақшаларың көп қой, келіңдер. Кел, білгендеріңізде. Қорқпаймын мен ешкімден. Аллах, Құдай тұр ғой мен, келем, Маңғыстауда тұрмын ғой. Ешкімден қорқпаймын мен, ешкімден. Тыныштық бер маған, кешірім сұрадым. Заңмен істе, заң тұр ғой. Менің үйімді анамla мен саған даладан жаңағы жүрген мен біреуді тонап жүрмін ба? Даже өсірінгі ақша халықта жағдай жоқ. Даже ресторан, қонақ үйге баратын ақша жоқ. Міне, біреудің үйіне келіп жаттық, міне амал жоқ. Ақшамыз жетпей келсін, халықпен біргемін мен, халықпен всегда біргемін. Мен халықты тастап кетпеймін ғой. Қазір бүкіл жерде кризис. Мен оны қымбаттата алмаймын, 10 мың теңге жетпейді да, жолыма жетпейді. Өзің есептеп шығар. Мына Астанада екі орта билет деген 80 мың теңге қылып қойдыңдар ғой өздерің. Квартиралардың